Спорт денсаулық кепілі, жастарды салауатты өмір салтына баулу мақсатында ұйымдастырылған. Жастар лигасы жобасы өз мәресіне таяп келеді. Спортшылардың арасында үздік деген атаққа кім жақын? Сайыс қорытындысы қашан? Тілшіміз біліп қайтты. Сәуір айынан бастау алған спорттық турнир әлі күнге дейін жалғасуда. Жастар лигасы дені сау ұрпақ ұлт болашағы жобасынан бастау алған. Негізгі мақсат – жастарға салауатты өмір салтын насихаттау. Жоба аясында сайысқа түскен 30 команда өз ара мықтыны анықтауда. Жастар ресурстық орталығы 2019-дан бастап ашылғаннан бастап осы денсау ұрпақ ұлт болашағын сол жылдан 2019-дан бастап өтіп жүрген, әр жыл сайын өтіп жүрген спорттық ойын. Бұл жастар лигасы, бұл Қостанай қаласының ғана ойыншылары емес, Қостанай облысының барлық аудандарынан және де арқалық Рудны қалаларынан келіп жатқан ойыншылар, любительская ойын дейді, сол ойын өткізіп жатырмыз. Спорттық лиганың мақсаты бізде Қостанай облысының спорт жағын, салауатты өмір салтын насихаттау, ұлғайту және барлық ойыншыларды сосы спортқа жақындату. Жүлде қоры бірінші орынға 300 мың, екінші орынға 200 мың, үшінші орынға 100 мың беріледі, сыйақыларымыз бар. Спорттық сайыста облыстың біршама Шалғай аудандарынан келген командалар өз бақтарын сынауда. Аталмыш турнирді өткізу дәстүрге айналған. Дегенмен биылғы формат мүлдем басқа. Бұл жаңа бағыттың ерекшелігі баскетбол, волейбол, футбол спорт түрлерінен ауқымды жарыс жарты жыл көлемінде өткізілуде. Ал айырмашылығы қандай? Бұрынғы өткізілген біздің жобалармен салыстыратын болсақ, бұрынғы жобалар ол 1-2 күнде өтіп кететін жаңа турнирлер. Оның жаңағы жастар жиналады, бір күнде бір ойын өткізеді, сосын тарап кетеді. Өздерімен жаңағы танысуға да үлгіретін уақыт болмайды. Жастар лигасы өз мәресіне жақындап келеді. Спортты сергеткендер осы орайда финалға іріктеу ойындары үшін бақтарын сынады. 300-ге жуық спортшыдан іріктелген командалар бір-біріне дес бермей, мыңнан тұлпар атануға барын салуда. Келесі жылы осы жоба өз жалғасын табады осындай форматта. Өйткені жаңағы қатысушылардың да атынан көп деген жаңағы жақсы отзывтар болды. Және жаңа әлеуметтік желілерден де көріп жатырмыз. Жастарға өте ұнап қалды биылғы жылдың осындай мінекей жобасы және де осының форматы. Сондықтан да әрине бірінші рет биыл жылы осындай форматты өткізіп жатқан жаңағы қандай бола алмаған нәрселерді көріп, келесі жылы оны жаңағы дұрыстап, келесі жылы жетілдіріп, келесі жылы менің ойымша осы жоба одан да жоғары деңгейде өтеді. Сайыс қараша айында қорытындыланады. Озып шыққан спортшылар ақшалай сыйлықпен марапатталады. Оразғали Нұрғалиев, Руслан Жабаев, Қостанай телеарнасы.